қазақтық қайындашлар. Шақ Түркістан сүргінді хүкіметі телевизиясының қабарлы программысына күршаланы қызған қаршалымыз. Қытай социал медиа сұпылырдың пайдынып, ұйғырлаға қылған зиян кешіліктерге қарта қайтырма теше қытайдып бармақта. Бұл Хонконды чықылған демократияны қолайдыған алма күлді кесте Бейзіңі тәңқыт қылған деген Қытай тоқтытып, Башқұрғычысыны қолға алғанды бә мал мүлкіне мұсадыр қылған деген отырғы чықты. Оның қожайыны Джиммен Қытай дәулет бейхатарлы қануныға қарта Хонконда башқыш пікірлеріні отырғы қолғалық үшін әйіптенген, көзге көрінген кісілерінің бірі. Токлатты көрістілісіне Шарқ Түркістандегі ұйғыр вәп башқы түркі мелетлерге қарта үргізатқан ұрқи қырғыншылықны еңкар қылған видеоларының бір қысымы Твиттер вә Ютуб қойылғанлығы анықланды. Дәулет бейхатарлығы әрбе ішілер анализісі. Ерес мұстақыл тәтқиқат орнының рәйісі Ребекка Грант Қытайның тәңқітшілерін бастырушы вә америкалықларға тәсір көрсетіш қылмышының техімі әлжіліп барған сірі начарлышып кетіп атқанлығын ұйғырларны бұнда қылдырушының қаншалік дәрежеде қатерлік вә қулық екендігін бұл Қытайның тәтедіге яңа бір бұрылыш екендігін өткен елі Хонконда бейхатерлік қануына жол қойғанлығын әмма демократик пәлиетлерге жол қоймағандығын хәтта демократияны тәрғіп қылдыған гезітінің нәшір қылынышынымын тоқтатқанлығын бұланың әмісінің Қытайның дүнияның пікіріне көзге ілмайып атқанлығын түшендіріп берілғанлығын Си Цзиньпиннің парақлық пікірдікілерін бастырдығанлығын бір қадам ілгерілеген халда социал медиаларда тәшвиқат тарқытып атқанлығын шуңа халықаралық күзеткішілерінің оланың әрекетіне көзітіп тұрышы керекілігін Әгер ұндақ болмағанда оланың немі қылғысы кәсі шуны қылыдығалықыны. Хонконгдегі әркен ақпаратның чекіленгелікінің Қытайның халықараның келішімдерге қызықмайдығалықыны түшендірудығалықыны. Оланың келімат келішімге әмәл қылышыға ішенгелі болмайдығалықыны. Қытай білен құрал контрол қылыш келішімі вә келімат келішіміне түзгелі болмайдығалықыны. Си Цзиньпиннің қылмышларының Мао Цзэдунның мәдениет инқылабына қозғап қылған қылмышларға ұқшайдығалықыны. Обама hükümeti дәуірде халықаралық қанун тәртіпләге руай қылыш тәкіленген болсыма, әмма Бейжіңнің еніла руай қылмағалықыны. Сабық баш қатып Майк Помпеоның Қытайның Шарқ Түркістандегі ұйғырларыны асасы кәуді қылған миллионлыған түркі халықларыны тұтқын қылып, жаза лагерлері вән түрмелеге қамап системінің басқыншылық, чекеден ашқан қиын қыстақ, мәжбүри тұғмас қылыптеш, мәжбүри хамилі чүріптеш, мәжбүри әмгек селіш қатарлық вәхши қылмыстарны ырқи қырғыншылық деп әйіптегендігіне. Байден үкіметінің мо бұрынғы үкіметінің саясатына әмел қылғандығыне. Бұлыңға қосылып дүниедегі нұрғын дәулет парламенттерінің Қытайны ырқи қырғыншылықпен әйіптегендігіне. Әмма Қытайның ырқи қырғыншылығын яңала дәвамлаштырғандығыне. Халықаралық тіхім көп дәулетінің Қытайны әйіптеуге ихтияж екендігіне. Вә бұны сауда саясатында мо ызчылаштыру керектігіне. Бірлескен Дәулетлер Тәшкілатының Хонконгны мо қолдашы керектігіне. Шарқ Түркістандегі мәжбүри әмгектен ішлеп шығарылған һәр қандай мәсулатның Американың тәмінләс зәнҗирдә болмаслыгы керектігіне әйтте. Сода вә дәүләт бихатерлік бөлімінің катыбы Аледжандро Маракас Америка тамызны чигри мудабиясының 2016 елдан башлап 30-тан артық буйрық чыгарганлыгын. Бұның ішіндегі 13-нің 2020 малия елыға айт екенлігіне. Төтінің Шарқ Түркістандан импорт қылған шоқла вә пақты мәсулатларға мұнасыбеті екенлігіне. Америка Қошма Штатының тәмілі сәнцірден мәжбүрі әмгектен ішіліп шығылған мәсулатларының болышыға ел қойылмайдығалықын етті. Америка Қытайның наразылықаға қармай, Тайвен Америка екі тәріп сауда алақысыны давамлық күчей түш үшін, бұ әпті Тайвен білен сауда сөхбеті еліп берішіне өміт қылдығалықыны бүлдірді. Арадан 5 ел өткенде кейін Америка білен Тайвен чаршамбы күні сауда вә мәбләғ селіш келішімі кеңші иығыны чақырып, сөхбет еліп берішіне әсіліге келтірді кен. Ақсарай баянатысы Джен Псаки дүйшәмбі күндеке доклад беріш иығыныда Тайвенның демократия етекшісі вә асаслық ұқсат вә бейхатарлық шиірікі ішкендігіне. Барлық сағаләді әмкірліші дығалықыны, жүмдеден ұқсади мұнасетіне давамлық күчейді дығалықыны. Америка Тайвен сауда вә мәбләғ сәлеш мұнасетінің мұйымлықыға вәді бері дағалықыны. 1979 жылы Вашингтон дипломатик итірапны Тайвенден Қытайға алмаштырған дейкен, Америка Тайвен білен болған мәдениет, сауда вә ғайры рәсімі мұнасетін сақлап келгендігіне. Американың Тайвенні қоғдай дағалықыны. Қытайның Хинди Тинеч Океан райынада башқыланы қорқытышқа ұрынышыден әндіш қылығалық. Қытайның Тайвенге қаратқан тажауызшылықығы болған әндісінің күнсері күчейуат қалықыны ашқары отырғы қойғалықыны.
Қытайның Тайваньның демократиясыға бұзғыншылық қалаш қылмышыдан әндіш қылдығалықын әйтті. Қытай әмәлдары бұныңға қаршылық білдірді. Қытай дипломатия министрлігінің баянатшысы Жаулиджан яқында өткізілген доклад беріш жиынында Қытайның Американың Тайвань білен болған әр қандақ шекілдіке рәсми алақы қылшыға орнышыға вә мұнасуетінен күчәйтішке ұзжыл қарыш тұрып келгенлікіне етті. Тайвань дипломатия министрлікі баянатыда Тайвань Америка білен болған қойық ұқсады вә соды мұнасуетіне дауымнаштырдығалықыны. Сөйпет арқылық өзіра мәнпәт еткіздіған сағалетке әмкірліқіне текімі үлгірі сұрдығалықыны етті. Тайвань Американың 10-ші чоң соды шерке. Америка Тайваньның 2-ші чоң соды шерке. 1994-лі Америка Тайвань білен соды мәбләң селіш келішіміне имзалыды. Бұл қош тәріплік соды бәр мәбләң селіш өзіра мәнпәтіні үлгір сұрды. Шынылды кейін 10 қытым соды сөхбітті еліп берілді. 2016 жылдан кейін Америка Қытай білен болған соды сөхбітіге әхмет бергеліктен Тайвань білен болған соды сөхбітті тоқтап қалды. Қытайның Украинаға Қытай вирусы вакцинасы білен тәмінләшті тәхтет ішілеткерлікі ашқарланды. Бірләшме ақпарат агентліқі ілі қылған қабарғы қырғанда, Қытай әгер Украина бірләшкен дөдетлі тәшкілетті кішілік оқуқ кеншілікі Шарқ Түркістанға беріп тәкшіріш ілтимасыға имза қойса, 20 миллион вакцины білен тәмінләшіне әмәлден қалдырмыз деп тәхтет қылған. Хабарлады ашқарынышча, Украина Бірлешкен Дөлелі Тәшкілетті Кішілік Оқуқ Кеңшінің Қытайның Шарқ Түркістандығы ұйғыр бәй башқы түркі мүлләтләге үргіз отқан ұрқи қырғыншылықыны тәкшіріш чақырқыны қолдымыған. Шуңа Бейджин 500 мүн талы Қытай вирусы вакцинасы білен тәмінләшіні бекар қылмайды. Бірлешме Хабар агентліқі ұсміні ашқарлашына қалымған Бірлешкен Дөлелі Тәшкілетті дипломатларды нақыл келтіріп, 2021-лі 6-й айынан 22-й күні өткізілген Бірлешкен Дөлелі Тәшкілетті Кішілік Оқуқ Кеңші иғынада Украина 40 нәтчі дөлет білен бірлікті Канаданың мұстақыл күзетчісілінің Шарқ Түркістанға дәрхал кіріш чақырғыны қолдығалықыны. Қытай 20 миллион вакцины білен тәмінләшіні бекар қылмыз деп тәхтет ішілеткенден кейін 6-й айынан 24-й күні Украина өтчеттіке имзасыны қайтыруғалықыны бүлдірді. Алдыңғы апта Украинаның Қытай Синовак шіркіті білен 5 миллион 352 мың вакцина тәмінләш келішімі имзалыған екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Мәккеден айрылыштан бұрын: «Әй Мәкке, Аллаһ белән қасам ки, сен Аллаһ үшін әң яхшы ба, әң сөйімлік шәһәр. Әгер мен сәндән қоғланмаған болсам, сәндән һәргиз айрылмайтым. Сені ташламайтым» дейді ва Мәдинеге хиҗрат кылгандан кин Мәккене азат кылыш өчен көрәш кылып, ахыры азат кылды. Хиҗратның мәнисе күчеп барган дәүләттә җинене бәкеп хаятын өткизүш эмас. Үзеге узык, су бәйгән шу тупракларны düşмәндән азат кылыш ва у ердә адалетне барпа кылыш. Ватанны азат кылыш иң алды белән ираданы тургызыштан башланды. Изҗил түрдә изленеш, мәсьәләнең майтыны игәнләш. Әл қылыш чарысыны тепеш, вақыттын, шарайттын үнімлік пайдылыныш, өзліксіз әркет қылыш, еш немеден қорқмаслық. Зөрір тепіланда әмін әрсіне вәтін үшін пида қылышыны тіліп қылады. Өрмәтлік көрілмәлі, қабарларымызден көгін алай үшін көп рахмәт. Келер қыттым қы программыз көрішкіте, Аллаға аманет болғайсыла.